Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Мына Алматы қаласы мен Астана қаласының мына карантинге жабылуына байланысты азық-түлік қымбаттады Алматыда. Күнге шуламай тұрды ғой. Алматы қаласында мына жаңа көмек сұрап пәтер ақысын төлей алмай бала шағасына жаңағы азық-түлік алуға қиналып жатқан аналардың саны көбейді қазір. Соған байланысты біз мына Алматы қаласында мына жігіттер мен Алаш арландары деген топ құрылып, осы топ бойынша мына әйелдерге мына азық-түлік пен қамтамасыз ету, әйелдерге көмектесу акциясын бастап жатырмыз. Соған біз осы тікелей эфирді көрсетіп, осында осы акцияға баршаңызды қатысуға шақырамын. Бүгін кешке Құда қаласа біздің өзіміздің есеп шотымызды осы жерге салатын боламыз Facebook'қа. Мен өзім салам. Так, қыздар, Алматыда әйелдердің жағдайы қалай болып жатыр қазір? Саламатсыздар ма? Өзіміз квартирада тұрамыз, көп балалы анамыз. Біздің қасымызда сол 10 шақты квартирада бәрі қазір жұмыссыз отыр, бәрі салабойда ұтышып отыр, қазір бәрі тоқтап. Жағдайлары өте, квартира төлей алмай, балаларына тамағын ала алмай қиналып отқан аналар көп. Осындай қолға алып, қазағымыздың амандығын тілеп, көмектесіп жатқан жандарға Алла разы болсын, сіздерге көп-көп рахмет. Міне қаншама продукт алып жатырмыз. Шыны керек, балаларымыздың пособиясын күтіп отқанбыз, продукт аламыз деп. Енді барлық жер жабылып қалып, пособия әлі алған жоқпыз. Үйдегі сол қалған продуктымен отқанбыз. Бұл да болса бір үлкен көмек болды. Рахмет. Үлкен осындай сіздерге қазақ үшін шырылдап жүргендеріңізге Алла разы болсын. Осындай көмектесіп жатқан халқымыз, иманды жүректі ер жігіттеріміз көп болсын. Халқымыз аман, еліміз тыныш болсын. Барлық қазақтың аман салсайық. Рахмет бәрлеріңізге. Бір қазақтың ауырғаны жанымызға батып жатыр. Ауырмайық. Қазақ өз азған тайғана халықпыз. Бәріміз аман болайық. Ешқандай мынау індетті бәріміз ауыз біршілікпен жеңіп шығайық. Алла жақсы күндерді нәсіп етсін. Ең главный ауыз біршілік, ынтымағымыз болса барлығын жеңіп шығамыз. Рахмет сіздерге. Жақсы. Рахмет. Так, мына бір комплекті де, мына мынандай пияз бар, бір литр май бар. Ана күріштің литрі қанша? 5 кг. 5 литрлік күріш бар, конфет пешені, шай бар. Міне осылай біз қазір ұйымдастырдым. Так, мына көп балалы аналар, біз қазір Алматы қаласының Шаңырақ 2-ші ықшам ауданындамыз. Мына Рысқұлов көшесінен төмен түсіп келе жатқан кезде мына светофорға жетпей оң жақ бетінде Ақжол деген дүкенде орналасқанбыз. Әубакиров 14 көшесінде. Так, мына осы акцияны ұйымдастырып жатқан мына Ермек Албан деген біздің азаматымыз, мына болашақ Алаш арландары деген топты ашып бүткіл Қазақстан бойынша осы жігіттердің басын ұйымдастырып жүрген осы жігітпін. Құрметті бауырлар, ассалаумағалейкум. Алаш арландар, Ермек Албан. Мына енді бауырлар, максимум кешіп келе берді. Иә. Бүткіл қазақстандықтарды, бүткіл қазақстандықтарды шақырам. Мына енді әр қазағым жалғызым, әр қазағым бауырым деген жаңа біз ұран тастадық. Бүткіл Қазақстанға бір тудың астында біргейік деп. Сол сияқты біздің қарындастарымыз, әкпелеріміз, жаңағы біздің балаларымыз ғой, біздің болашағымыз, солар аш отырмау керек. Біз бәріміз қалтамыздағы соңғы тиынымыз болсын, бәріміз бірігіп осы балаларымыз үшін біз еңбек жасауымыз керек. Ана спортсмендерге айтамын, мына депутаттар жоғары жақта отырған, біз халық үшін миллиондап алып отырсыздар, сол бір айлық зарплаттарыңыз осы балалар үшін жаңағы қиыңыздар бәріңіз. Осы көп балалы аналарға көмектесіңіздер. Рахмет. Жақсы, рахмет. Сізге айтамын. Рахмет. Алла разы болсын, Алладан қайтсын. Жақсылықтарыңыз. Иә. Біз бүгін ғана емес қой, ертең де Құда қаласа тағы да жаңағыдай көп балалы аналар болса келсе болады осы жерге. Біз барлығына көмектесіп бір қолдан бір жеңнен қол шығарып осындай азаматтарымыз аман болсын, сіздерге рахмет. Алла разы болсын. Рахмет сіздерге. Сау болыңыздар. Ертең де біз көмектесеміз. Машинаның артын ашып жіберіңізші. Жоғалып кетті ғой. Бер жіберіңіз ғой, бәрін жақсы. Қазір сіздер Медеу ауданына барасыздар ғой, да? Жоқ, Медеу ауданына барамыз. Қазір тағы да бір 30 анаға осылай жаңағы көмек келе жатыр дәл қазіргі уақытта. Осы мынау Шаңырақ ықшам 2-ші ықшам ауданындағы мынау Ақжол деген дүкен.
мына Рысқұлов көшесінен түсіп келатқан кезде оң жақ бетінде светофорға жетпей. Ертең осы төбе. Астанавка төбе ма? Акиматқа жетпей, Алатау әкімшілігіне жетпей кішкене. Так. Мұрат, өзің бірдеме дейсің ба? Ассалому алейкум, қазақ елі, біздің өзіміздің аз жасақтаған азық түлігіміз бітті. Сондықтан кәсіпкер азаматтар, қалталы азаматтар, үнінгөйін жүрегінде иманы бар азаматтар, егер бізге қаржылай, жаңағындай продуктілей көмектесетін болса, бізге осы жерге келіп, штабымызға келіп, осы жерден өз қолдарымен, біз көпбалалы аналарды шақырып береміз, соларға өз қолдарымен таратса болады. Осы жерде жинаған продуктымыз қордағы бітті. Сондықтан қаладағы басшылықтар, қалталы азаматтар осы халықты қолдау акциясына қол ұшын берсін деген ниеттеміз. Алла разы болсын. Қазір тағы да бір 30 анаға азық көп келе жатыр ғой да? Егер иә, қазір тағы да иә. Жақсы. 30 анаға азық көп келе жатыр. Біз енді бұны былай таңатсыздар ма, құрметті көрермендер. Енді біз бұны былай мақтану мақсатында емес, былай осы өнеге ретінде мына жаңағыдай көп балалы аналарға көмектесу акциясын ашқан болатынбыз. Соған қосыламын деушілер болатын болса, біз қуана қуана қабылдаймыз кез келген көмекті. Мына аналарға осылай жинап жатырмыз қазір. Так, осымен тікелей эфирімізді осымен аяқтаймыз. Ертең тағы да тікелей эфирге түсіреміз. Бүгін кешке осы біз мына өзіміздің есеп шотымызды осы жерге салатын боламыз. Әрқайсымыз өзіміздің ауданымызда орналасқан осындай қиналып жүрген көпбалалы аналарға көмектесейік. Оларды осындай қиын қыстау кезде жалғыз қалдырмауға атсалсақ барлығымыз. Жақсы, сау болыңыздар.